Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Skype арқылы тікелей байланысқа Балқаш ауданының тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқарма басшысы Ғалия Жұмабайқызымен сөйлесеміз. Армысыз, Ғалия Жұмабайқызы, мен естілем бе сізге? Мені көріп естіп тұрсыз, е? Жақсы, дәл қазір аудандағы ахуал қандай? Енді пандемия кезінде әбігерге салған рас, барлықтарыңызды, сіздердің жұмыстарыңыз өте жауапты болды. Дәл қазір нендей шаралар жүргізіліп жатыр? Бүгінгі таңда жалпы аудан бойынша эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Бұған дейін бізде маусым айы мен тамыз айы аралығында 46 жағдай тіркелген коронавирус инфекциясымен және 108 пневмония тіркелді. Ауданда 10 орын жұқпалы аурулар ауруханасы болған. Сол жерде емделіп, және 40 төсектік провизорный госпиталь жұмыс жасады сол кезде. Қазіргі күнге науқас тіркелген жоқ. Ахуал тұрақты. Қазір енді біз ауданда 20 мониторинг топ құрылған. Аудан әкімшілігімен әр ауыл 15 ауылдық округ аумағында сол мониторинг топ жұмысы қазір жақсы жұмыс жасап жатыр. Әрбір объектілермен жаңағы сауда нүктелерімен қоғамдық тамақтану орындарына және де барлық нысандарға түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Жаңа сіз өзіңіз айтып қалдыңыз, 10 орындық аурухана болған деп. Қазір ол үлкейтілген жоқ па? Өйткені біз екінші толқынды күтіп отырмыз дегендей, жағдай қалай болады деген секілді. Қазіргі таңда екінші деңгейдегі инфекциялық стационар бар. 5 орындық жұмыс жасайтын болады. Жалпы дайындық жаман емес. Бірінші толқынға қарағанда қазір жаңағы жасанды желдендіру аппараты қосымша алынды. Қазіргі таңда аудан бойынша 8 ИВЛ аппараты бар, және 20 кислородный концентрат бар. И дәрі-дәрмектердің 2 айлық қоры жабдықталған. Сонда осы уақытқа дейін негізі ауданда жалпы жұқпалы аурулар ауруханасының несі жағдай қалай болған? Ол 10 орын деген жаңа мысалы аз емес пе? Кейін 5 орынды қосылды дедіңіз. Жоғалды мен сіз дұрыс түсінбей жатырмын ба? Осыны түсіндіріп өтсеңіз. Облыстық денсаулық басқармасымен келісе отырып, бірінші толқынның кезінде 10 төсекке арналған жаңағы жұқпалы аурулар ауруханасы жұмыс жасады. Жалпы 15 орындық инфекционный отделение бізде бар ауданда. Бірақ сол 10 бөлім ғана бар, иә? Жаңағы бөлім. Сол 10 төсегінің жаңағы инфекционный коронавирустық инфекция тіркелген жағдайда соларды жатқызатын орынға 10 орын бөлінген болатын. Қалған егер одан жоғары бір уақытта тіркелетін болса, 15-20 науқас тіркелетін болса, оларды жаңағы Еңбекші Қазақ ауданының ауруханасына, инфекционная Қарасай ауданына жіберілетін болып, солай келісілген. Өйткені төсек жаңағы 10 орын бөлінген. Басқа 5 төсегі басқа жаңағы жұқпалы аурулар тіркелген жағдайда бөлінетін болып, жаңағы таза, лас жаңағы екіге бөлініп, солай жұмыс жасады. Но бірақ бізде бір уақытта 5 ауру, 10 ауру тіркелген жоқ. Бұл жаңағы маусым айы мен тамыз айының аралығында тіркелгені. Бір жетіден мысалы 2 науқас тіркелді. Дәл қазір қанша тіркеліп жатыр сіздерді? Дәл қазіргі кезде мынанша адам ауырып жатыр деп айта аласыз ба? Бар ма қазір тіркелген? Қазір дәл қазір жоқ. Тамыз айынан бері соңғы науқас 4-ші тамызда тіркелген, одан кейін бізде тіркелген жоқ. Жалпы жаңағыдай дайындық жұмыстары жүргізілуде және қадағаланып, ПЦР әдісімен тексерілуге анализдер алынып, күдікті босану, әзірге күдікті науқастар бізде осы соңғы айларда тіркелген жоқ. Республиканың бас санитарының қаулысы шықты, иә? Сол негізінде жұмыс жасап жатырсыздар ма? Қалай жұмысты ұйымдастыру жағдайы қалай болып жатыр сіздерде? Енді біз соңғы қаулы республикалық бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің 23 қазандағы 57 қаулысы шыққан. Қазақстан республикасының халқы арасында коронавирус инфекция ауруының алдын алу жөніндегі шараларын одан әрі күшейту туралы
сол қаулының негізінде облыстық бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің 30-шы қаулысы шықты 28-шы қазанмен сол екі қаулыны басшылыққа ала отырып жұмыс жасаудамыз. Осы қаулылармен жаңағы аудан көлемінде 20 мониторинг топ бар дедік қой. Сол 20 мониторинг топ осы қаулылармен және біздің мамандар жергілікті полиция қызметкерлері барлығы біріге отырып жұмыс жасап барлық объектілерді, нысандарды осы қаулымен таныстырып, соның талаптарын орындауға шақырудамыз. Әрине, жұмыс болғаннан кейін кемшіліктер де жоқ емес, болып жатып, жаңағы бетперде сақпай қоғамдық орындарға жаңағы бару деген сияқты ондайларда әкімшілік шара қолданып жатыр. Жалпы, мысалы, жақында қандай шара қолдандыңыздар? Осыған бір-екі мысал келтіре аласыз ба? Келтіруге болады. Той жиындар, мысалы, жаңа қаулыда көрсетілген той жиындар, көпшілік шаралар өткізбеу керек деген осы жағдайды да халыққа түсіндіріп жатырған менде халыққа болғаннан кейін араларында көпшілік шара өткізіп, той жиын, ас беру дегендей анықталып, сондай жағдайларда шара көріп жатқан жағдайлар бар. Көбінесе сонда тәртіпке бағынбаудың шаралары сол той жиынға байланысты болады ғой, мен түсінгенім. Енді жаңағы бетперде тақпай деп айтып отырсыз, негізі бетперденің бағасында қазір қадағалау қолға алынды ғой, сіздерде ауданда бетперде жеткілікті ма, ол қалай қамтамасыз етіп отыр, қанша теңге тұрады сіздерде бетперде? Өйткені бізде бетпердеге негізделген арнай мемлекеттік баға бар ғой. Қазір 60 теңгеден асып тұрған жоқ. Иә, оны арнай қадағалайсыздар, иә, асырмайсыздар. Иә, жеткілікті аптекаларда және де жаңағы ауруханаларда да қазір қоры жеткілікті көлемде облыстық денсаулық сақтау басқармасы тарапынан да жергілікті бюджеттен бөлініп қаражатпен алынып дайындық шаралары күшейтілген. Мысалы, енді сұхбаттасқан кезде бізде барлығы жақсы сияқты көрінеді ғой өмірі, бірақ шын мәнінде іске келген кезде біз бірінші толқында ол жасыратын жоқ, сіздің аудан немесе облыс емес, бүкіл республикамен кейбір жағдайларға дайын емес екенімізді байқадық. Мысалы, жаңағы өкпені желдету аппараттар жетпей жатты. Біз енді қазір екінші толқынға сақадай саймыз деп айтып жатырмыз, қанша аппарат келді, негізі қаншалықты дайынбыз? Мысалы, сіздерде өзі инфекциялық ауруға арналған арнайы аурухана емес, оның өзі бір бөлім ғана екен. Бөлімше, иә? Бөлімше ғой аурухананың ішіндегі. Жақын аралықта жаңа өкпен желдету аппараттары келді ма сіздерге? Енді 5 аппарат алды жаңадан. Бұрын 3 болған. Одан кейін соңғы осы міне осы айда 5 аппарат алды. Яғни Балқаш ауданында, яғни аудан орталығында дәл қазіргі кезде 8 өкпені желдететін аппарат бар. Дұрыс түсіндім ғой? Я бар. 20 кислородный концентрат бар. Қазіргі кезде енді оқу мектепке балалардың бару жағдайда арнайы санитарлық нормаларға сәйкес жүріп жатыр ғой. Мектептегі жұмыс қалай? Екінші толқын балаларға қауіп тірек деген ақпаратты біз көп естейміз, көп оқимыз. Кезекші сыныптар мектепте ауданда қалай оқып жатыр? Балалысын кезекші сыныпқа оқытуға үйден емес өтініш бергендер көп пе, әлде үйден оқытып жатқандар көп пе? Осы жөнінде толықтырып айта кетіңізші. Қазіргі таңда жалпы бізде 21 мектеп, 2 мектеп интернат болатын болса, штаттық режимде 7 мектеп жұмыс жасауда. И дежурный класстар мен кезекші сыныптар дейміз ғой, 14 мектепте 873 бала жұмыс сабағын оқып жатыр. Олар жаңағы 1-4 сыныптар, ал штаттық режимдегі 7 мектепте 483 оқушы. Қалғандары онлайн режимде оқуда. Енді біз әрине балалар болған соң, болашағымыз болған соң алаңдаймыз, бірақ оларды болашаққа дайындап жатқан мұғалімдер ғой. Қазір мұғалімдердің жағдайы қалай? Олар сабақты мектепке барып бере ме, әлде онлайн режимде үйінде беріп жатыр ма? Онлайн жаңағы айтып отырмыз ғой, штаттық режимде оқитын 7 мектептің мұғалімдері мектепке барып сабақ береді. Штаттық режим болған соң. Штаттық режимде 7 мектеп. Ал енді қалғандары онлайн үйден интернет арқылы сабағын жүргізеді. Енді келесі 90-да 300
оқышқа дейінгі бар мектептер статық режимді жұмыс жасайды деген қаулы бар. Жаңа шыққан қаулы ғой, жаңа өзіңіз айтып өткен 28-ші күнгі. Оған енді дайындық жұмыстары толық жүргізілген, біз оны қадағалап отырамыз. Мониторинг топта барады, өзіміз де барып, білім бөлімімен арқашанда бірге жұмыс жасап, олардың дайындығын қадағалап отырмыз. Толық дайын десек те болады, мектептер қажетті жаңағы антисептиктермен, бетперделермен, жаңағы кіреберісіне қойылатын дисковрик дейміз, тоннель, солармен қамтамасыз етілген, оған қаражатты бөліп, өздері дайындық шараларын жасап отыр. Бізде енді негізгі түсінікте кезекші сыныптар дегеніміз ол бастауыш сыныптарға қатысты ақпарат қой, кезекші сынып дегенде алғашқы қаулыда біздің түсінігімізде бастауыш сыныптар оқитын болған. 1-4. 7 мектептің мұғалімі жұмыста дедіңіз, сонда олар бастауыш мектептің мұғалімдері ма? Жоқ, штаттық режимде оқитын, олардың жоғарғы сыныптың оқытушылары да жұмыс жасайды ғой. Сонда үлкен сыныптың оқушылары да оқып жатыр ғой қазір мектепте, иә? 300-ге дейінгі жаңа сіз айтқан қаулыға сәйкес, егер 300-ге жетпесе мектепте? Жоқ, 300-ге, 300 балаға дейінгі оқушысы бар мектептер ол 2090-нан бастап жұмыс жасайтын болды. Ал қалған жаңа 7 мектеп деген штаттық режимде, ол жерде интернет желісі өте нашар, жаңа үйден оқыту мүмкіндігі жоқ жерлерде сол жерлер штаттық режиммен оқып жатқандар. Жақсы, түсінікті, рахмет. Енді бізде ауылдық аймақ болғаннан кейін қазір жиын тері науқаны басталды. Егін алқабында диқандар сақтық шараларын қалай жүргізеді? Сіздер оларды қалай қадағалайсыздар? Енді егін үлкен алқаптағы сақтық шараларына қандай шарттар қойылған? Ол шарт болғанда енді жалпы тұрғындардың барлығына бірдей ғой шарт қойылған талаптар. Бетпердемен жүру, жаңағы топтық шаралар өткізбеу деген сияқты. Ал енді егін алқаптарындағы оларда жаңағы ең қойылатын талап ол жерге сыртқа тасымалдайды ғой ол кісілерді, жұмысшыларды. Сол кезде бір-бірімен жаңағы дистанция сақтап бір көлікпен барған кезде содан кейін жаңа бетперде кию деген сияқты сондай ғана. Әйтпесе біз енді күнделікті бақылаудағы объекті емес, енді ол сыртқа барып жұмыс жасап жатқандарды, оны жаңағы мониторинг топпен және де біздің мамандармен бірге жаңағы әр қаулы шыққан сайын сол талаптарды түсіндіріп жаңа шаруашылық жетекшісіне түсіндіріледі, әрі қарай өздері қадағалайды. Яғни оны сіздердің тараптан сыртта жүрген диқан, егін басында жүрген шаруаларға сіздердің тарапынан арнайы бір тексеру болып жүріп жатқан жоқ, солай ма менің түсінгенімше? Түсіндіру жұмыстары ғана жүргізілді, күнделікті барып қадағалап жүрген жоқ оны. Жалпы әр ауылда өзінің жаңағы ауыл әкімшілігі солар мониторинг топ бар, солар қадағалап әрі қарай түсіндіру жұмыстарын жүргізе береді. Енді жаңағы шаруалар деп жатырмыз, кәсіпте жүрген адамдар, оның барлығы жұмысқа бару үшін, шаруа басына бару үшін әрине балаларын балабақшаға өткізуге, табыстауға тура келеді ғой. Балабақшадағы санитарлық жағдайлар қалай болып жатыр, олардың шектеуі қандай қазіргі кезде? Балабақшалар жалпы бізде ауданда 7 балабақша бар, осы 42 айына дейін олар жабық болды. 42-нің бірінен бастап рұқсат етілді қаулы бойынша, және рұқсат етілгенде толық емес группаларда, әр группада жаңағы группаның көлеміне қарай 15 баладан артық емес 2 метрлік дистанцияны сақтай отырып режимді жаңа бетперде жаңағы келген кездегі балаларды қабылдау ережесін сақтай отырып, бұл жұмыстарды осы қыркүйектің басынан бастап олар 7 балабақшаға рұқсат етілді. Оған дейін олар жабық болған. Жалпы балабақша ашылар кезде біздің мамандар барып көріп, білім бөлімінің мамандарымен бірге, әр ауылдың әкімшілігімен бірге барып қадағалады, қандай
сақтық шараларын сақтауға дайындығы қалай екен деп. Сондықтан дайын болғаннан кейін сұхбат кетілді. Ғалия Жұмабайқызы, енді сіз аудандағы ахуалды қазір түсіндіріп айтып жатырсыз ғой. Барыңызша шамаңыз келгенінше өз жұмысыңызды, қызметіңізді атқарып жатқаныңызға біз сенеміз. Дегенмен де көрермендердің қазір ең үлкен қатты алаңдап отырған жағдайы ол, бағанда да мен айтып өттім, балаларға қатты алаңдайды. Себебі екінші толқын балаларға қатты тию мүмкін деген ақпарат өте көп. Қай жерде болса, осыған өзіңіздің алып қосарыңыз, маман ретінде қандай кеңес беретін едіңіз біздің тұрғындарға, балаларды қалай сақтау керек, жаңағы жүрген ақпараттардың рас, немесе қаншалықты жалған екенін бізге түсіндіріп бере аласыз ба маман ретінде? Енді мен санитарлық дәрігер ретінде айтарым, енді бұл қауіпті дегенде нақты қаншалықты екенін мен айта алмаймын, өйткені қауіпті деп отырғаны, енді балалар мектепке, мысалы, біреуі ұйымдастырылған ұжым ғой, енді мектептер, балабақшалар, сондықтан да егер біреуі ауырып қалған жағдайда, сол группадағы басқа балаларға, егер де тұрақты қадағалаудан тыс қалып қалса, егер де ауырып қалған бала, сол кезде жаңағы қалған группасындағы балаға, немесе сыныбындағы балаға жұғу қаупі жоғары болғандықтан, солай деп айтылып отырған шығар деп мен түсінем санитарлық дәрігер ретінде. Өйткені олар бір жаңағы бөлменің ішінде оқиды, ойнайды, балабақшадағы балалар бір бөлменің ішінде ұйықтайды деген сондықтан да шығар деп ойлаймын. Әйтпесе енді дәл именно балалар осы жаңағыдай көп ауырады дегенге мен нақты сәлеммен айта алмаймын. Сондықтан да оларға енді ата-аналарға да бәріне де ескертетініміз балалардың көпшілік орындарға бармауына, содан кейін көшеге шыққан кездерде маскамен жүруіне, тек қана мысалы қаулыда, әр қаулыда да уже көрсетілген ғой, 5 жастан жоғары балалар міндетті түрде маска кию керек. 5 жасқа дейінгі балаларға ғана маскасы бетпердесі жүруге болады, көшеде деген жаңағы бөлімі бар. Сондықтан да сол ата-аналарға ескертетініміз көпшілік орындарға көп жібере бермей балаларды. Егер бара қалған жағдайда бетпердесін киіп, ауыра қалған жағдай бір жедел түрде инфекцияның белгілері болған жағдайда міндетті түрде уақытылы дәрігерге көрсетіп деген сияқты сақтық шараларын сақтау керек. Енді жаңа ата-аналарға өтініш білдіріп айтып жатырсыз ғой, әрине әркімнің өз баласына жауапкершілікпен қарау керек. Дегенмен де жаңа кезекші сыныптар деп айтып жатырмыз, балабақшаға апаратын ата-аналар бар, олар енді мүмкіндігінше сеніп табыстайды ғой. Сол кезекші сыныптардағы санитарлық жағдайлардың, қолды жуу, жеке баланың өзінің осы жағдайға дайын болуына байланысты арнайы сабақтар өткізіле ма? Сіздер қандай түсіндіру жұмыстарын жүргіздіңіздер? Енді түсіндіру жұмыстары біз жүргіземіз білім бөлімінің мамандарымен, жаңағы балабақшаның, мектептің оқытушыларымен, сол кісілермен жүргіземіз. А балалармен әрі қарай жұмысты жүргізетін сол кісілер. Бірақ солардың сол жерде барған бала барған кезден бастап олардың жаңағы әлеуметтік қашықтық сақталып отыр ма, олардың жаңағы үнемі жуатындай оларда антисептик жеткілікті ма, сұйық сабыны жеткілікті ма, жаңағы маскалары жеткілікті ма, соларды біздің мамандар қадағалайды. Ал енді қалған әрі қарай балалармен жұмыс жасаса, оларға түсіндіру, жеке бас гигиенасын сақтау туралы жұмыстарды сол балабақшаның тәрбиешісі бар, мектептің мұғалімі бар деген сияқты сынып сағаттар өткізіп солай жұмыс жасайды. Қазіргі уақытта енді теледидардан да барлығы көріп отыр. Ата-аналар да үнемі енді балаларының өздерінің сақтық шараларын сақтауға бірінші толқындағы да емес, қазір енді халық бәріне көзі уже жетіп осы сырқаттың қаншалықты қауіпті екенін түсініп отыр ғой. Сондықтан да бұл шараларды үйде де түсіндіріп ата-аналар барлығын біліп отыр, түсіндіреді, балалар да уже барлығын біледі деп ойлаймын. Және сақталып жатыр ғой, бірінші толқындағы да емес, қазір көп жерге барып, көп объектілерге барған кезде сол сақтық шараларына кәдімгідей мән беріп, алғашқыда ол сенбеді ғой, осындай науқас
бар осындай сұхбат қауіпті деген кезде онша мән бермей жай жалған мәлімет деген сияқты болған, ал қазір енді көп адамның көзі жетіп шараларын сақтап жүр ғой. Енді осы сақтық шарасы дегеннен шығады, сақтық шарасына мемлекеттік мекемелер қаншалықты дайын, оларға қандай талап қойылады, және арнайы оған қаржы бөліне ма мемлекеттік мекемелердің антисептигіне, сақтық шараларына, себебі дезинфекция жасауына қаншалықты қаржы бөлінеді. Себебі бізде енді мемлекеттік мекемелер дәл қазіргі уақытта біз халықтың сақтық шарасын ұстануын бәрін талап етіп ұйымдастырып жатқан осы мемлекеттік мекемелер болып есептеледі ғой. Оларға халықтың өзі қазір мемлекеттік мекемелердің өзі қандай шара қолданып жатыр деген секілді бір алаңдаушылық болуы мүмкін, сондықтан осындай сұрақ туындайды. Енді мемлекеттік мекемелер дегенде енді әрбір мемлекеттік мекеме өзінің қызметкерлерінің амандығын ойлайды ғой, сондықтан да қаражаттарын қаншалықты бөліп жатырғанын білмеймін, бірақ біз көпшілік баратын қазпошта, содан кейін жаңағы сон деген мекемелерді, содан кейін жалпы спорттық мекемелерді, соларды барып тексерген кезде көзіміз жетіп отыр, оларға алғашқыдағыдай емес, қазіргі уақытта жаңағы бетперде, антисептик, жаңағы садиктегі недегі сияқты, мектептегі сияқты барлық сақтық шараларына қажетті құрал жабдықтар жеткілікті мөлшерде әрқашан барып қай кезде қадағаласаңыз жаңағы қорларын, запастарын көрсетіп, міне мысалы маскамыз бар, әр жаңағы отырған оператор мысалы қазпоштадағы, әр жаңағы сондағы да қызметкерлерінің қоры бар екенін көрсетіп, сондықтан да ол қаншалықты енді сумасын білмеймін, қай мекеме қанша бөліп жатырғанын, бірақ қорлары бар екенін көрсін. Демек әр мекеме өзі қаржы бөледі, иә, оған жоғары жақтан ешқандай қаржы бөлмейді, өзі бөлу керек, сіздер талап қоясыздар, сол талапты орындау керек. Дұрыс түсіндім ғой, иә. Енді бізде аудан дегенде, Ғалия Жұмабайқызы, ол ауданның бірнеше округі болады, округтің ішінде де ауылдар болады, яғни ауданнан шалғай орналасып жатқан бізде ауылдық аймақтар бар, иә, ауданда. Осы сол жердегі тұрғындарға сіздер ауырып қалған жағдайда жедел жәрдемнің жетуі қалай, оны қазір ұйымдастыру шараларын алға қойдыңыздар ма? Өйткені бізде ауылдық аймақты сыртта орналасқан тұрғындарға біз алаңдаймыз, себебі бірінші толқын кезінде қалалық адамдардың өзі ауруханаға жетуі өте қиын болған еді. Жедел жәрдем көліктер жаңадан алынды ма осы екінші толқынға дайындық барысында? Жедел жәрдем көлігі екінші толқынға алынған жоқ, бірақ өткен аптада облыстық денсаулық сақтау басқармасы тарапынан 5 жаңа мамандандырылған, ішінде жаңағы УЗИ аппараты бар, лабораториялық жабдықтары бар, және де жаңағы флюорографиялық аппараты бар үлкен жаңағы көлік бөлінді ғой, соның 5 ауданға деді, соның біреуісін біздің аудан алды. Ал жедел жәрдем көлігін әзір ала қойған жоқ, бірақ енді оны денсаулық сақтау басқармалары қарастырып жатыр. Демек жедел жәрдем көліктеріңіз жарайды ғой, екінші толқынға дайын, алынбаса бұрынғы ескі көліктеріңізбен жұмысты атқаруға болады. Учаскелік ауруханалары бар жерлерде, бізде 5 учаскелік аурухана бұрынғы сондай бар, сол жерлерде өздерінің жедел жәрдем көліктері бар, сонымен жеткізіп жатады ғой, соған қарайтын 2 учаскі болады, соларға жаңағы учаскелік ауруханалар қарайтын, солардың көлігімен жеткізіп жатады. Болмаса жетпеген жағдайда мына орталық ауруханаға жаңағы хабар түсетін болса, олардан жіберіледі. Әзірге ондай жаңағы жеткіліксіз, или мынау науқас жетпей қалды, осы уақытылы жаңа көмек көрсетілмей қалды деген жағдай болған жоқ. Енді шағын және орта кәсіпкерлік туралы айтайықшы, олардың кәсібі қалай көрінбақ, қаулы бойынша оларға қандай шектеулер бар? Мысалы, алғашқы карантиннің алғашқы толқынында басқы кезінде 8-ге дейін жұмыс жасауға болмады, иә, бір шектеулі дүкендер мысалы сағат 8-ден кейін міндетті түрде жабылуы тиіс болатын. Осындай бір шектеулер болу мүмкін ба? Қазір сіздер қалай қадағалап отырсыздар осы шағын және орта кәсіпкерлік? Қазіргі жағдайда осы жаңағы жоғарыда айтып кеткен
республиканский бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің 57-ші қаулысында да және облыстық бас дәрігердің 30-ші қаулысында да көрсетілген кәсіпкерліктерге әсіресе қоғамдық тамақтану объектілерінде бізде таңғы 9-дан сағат 10-ға дейін рұқсат етілген 30 орынға дейінгі жаңағы кафе, асхана дегендерге. Ол жерде, бірақ халыққа да түсіндіріп тағы да айтып кетеміз, 30 орынға дейінгі деген кезде, 30 орынға дейінгі де жаңағы көпшілік шараларды ұйымдастыруға болмайды, той жиын өткізуге болмайды. Тек қана жаңағы әлеуметтік қашықтықты сақтай отырып 2 метрлік әр столдың арасында және де жаңағы сақтық шараларын қамтамасыз ете отырып тек қана тамақ ішіп кетуге ғана рұқсат осы жаңағы 9-дан 10-ға дейін. Ал қалған жаңағы суббота, воскресенье, демалыс, жексенбі күндері, жексенбі күндері және де мереке күндері локдаун, ол шектеу шаралары, ол жаңағыдай қоғамдық тамақтану орындары жұмыс жасамайды. Мысалы, осы демалыс күндерінде қадағалау жұмысы, мониторинг жұмысы топ бірге қадағалау жұмыстарын жүргіздік. Барлығына түсіндіріп айтылғаннан кейін түсініп жұмыстарын тоқтатты. Тек қана жаңағыдай жеткізу арқылы, доставкамен дейміз ғой, жеткізу арқылы, жеткізіп беру қызмет. Жеткізіп беру арқылы оның өзінде де талапты сақтай отырып соларға ғана рұқсат етілді. Ал қалған жаңағы жай күндері жаңағыдай 10-ға дейін жұмыс істеуге болады. Ал дүкендерге шектеу әзірге жоқ, болған жоқ. Ана бірінші толқынның кезінде болған сағат 8-ге дейін деген сияқты жаңа өзіңіз айтқандай, ал қазір өзінің уақытымен жұмыс жасай береді. Бірақ талап барлығына бірдей. Жаңа сіз айттыңыз ғой, 30 адамға дейін жинау керек және әлеуметтік қашықтық 2 метр деп, иә? Осы 2 метр деген біз қайдан алдық? Маман ретінде түсіндіріп өтсеңіз, неге 3 метр емес, неге 1,5 метр емес? Бұл жаңағы вирустың таралу немесе оның әрекет ету не байланысты ма? Неге қатысты алынған осы 2 метр деген? Өйткені барлық жерде талап сонда ғой, банкке барсақ та, қайда барсақ та 2 метр қашықтықты сақтауымыз керек. Себебі жаңағы вирус 1,5-2 метрге дейін қашықтықта, мысалы адам бір-бірімен сөйлескен кезде, бұл енді воздушный капельный инфекция ғой, сондықтан да жаңағы ауа тамшы арқылы жұғатын, сондықтан да жұғу қаупі жоғары, осы 2 метрге дейін сондықтан да осылай шектеу қойылған. Мектеп болсын, оқушының партасы болсын, жаңағы қоғамдық орын болсын, мейлі қазпочтадағы жаңағы басқа да қоғамдық орындарда осындай шектеу сол үшін қойылған. Өйткені ауа тамшысы арқылы берілетін жұқпаның қауіптілігі осы қашықтықта. Жұқпалы індеттің алғашқы бірінші толқында біз қалай ауыратынын, адамның алғашқы белгілері қандай екенін білдік, бірақ соңғы ақпараттарға қарасақ ол өзінің белгісін өзгертіп отырады, балаларды жаңағы шөту мүмкін деген секілді басқа, яғни адамның денесінде инфекция өзінің бар екенін әртүрлі жолдармен білдіреді дейді. Осы рас па? Осыны түсіндіріп өтсеңіз. Енді біздің өзіміздің дәлелімізден, жаңа мен айтып кеттім ғой, біздің ауданда осы 2-3 айдың арасында маусым мен жаңа тамыз аралығында 46 жағдай тіркелді деп. Сол 46 жағдайдың мысалы 19-ында жаңа клиникалық белгілері болды да, симптомды дейміз ғой, ал 27-сінде симптомсыз түрі болды. Сондықтан да міне осының өзі дәлел деп айта аламын, өйткені адамның жаңағы ағзасы. Иә, ағзасына да байланысты. Мысалы осы ауырғандардың көпшілігі мысалы үлкен жастағы кісілер, сондай анализ жасайтын болсақ үлкен жастағы кісілер, өйткені жаңағы симптомсыз дейтініміз көпшілік орындарда көбірек жүретін мысалы жастар жұқтырып алуы мүмкін де осы инфекцияны, бірақ өздері ауырмауы мүмкін. Жаңағы айтады ғой, таратушы екенін білмеуі де мүмкін дейсіз ғой. Ол мысалы жұқтырып алады, жүре беруі мүмкін, іштері ауырмайды, ешқандай клиникалық белгілері жоқ, бірақ үйге барып сол үйдегі үлкен кісілерге жұқтыруы мүмкін. Үйде әлсіз
топтар бар ғой енді, мысалы үлкен кісілер. Қарт кісілер болу мүмкін, балалар болу мүмкін, е? Кейде айтып жатады, ауырған кісілермен сөйлескен кезінде жаңа сұрастырамыз ғой. Қалай ауырдыңыз, қайда бардыңыз деген кезде ол кісілер айтып жатады. Мен ешқайда барған жоқпын, осымен індет. Қалай ешқайда бармай үйде отырмын, білмеймін қалай ауырып қалдым деп жатады. Бұндайда енді сол тасымалдаушы үйдегі жас балалары әрбір жүрген сондайлар болуы мүмкін. Сондықтан да біз әрбір объектіге барып түсіндіру жұмыстарын жүрген кезде көбіне осы жағдайды сол адамдардың жаңағы жеткізіп айтсақ екен, түсіндіруге тырысамыз. Айналайын, бетперде жүрсің, ертең сен ауырмауың мүмкін, ал бірақ жұққызып алып үйіңіздегі ата анаңызға жұққызуыңыз мүмкін деп осы бар ынтамызбен, бар мүмкіншілігімізбен соны түсіндіріп айтқан кезде көбісі жаңағы ата анасын үйіндегі балаларын айтқан кезде түсінуге тырысады. Енді жаңа сіз ауырмауыңыз мүмкін деп айтып отырсыз ғой, бұл бірінші толқын кезінде осы індетті жұқтырған қатты ауырған адамдар екінші толқында мен ауыру мүмкін емес, себебі менде бөгде дене, яғни антидене бар деген уәжді келтіріп жатады. Осыған не дейсіз? Оған енді айтатын мамандардың өзі міне теледидардан өткенде айтып жатыр. Қазір мысалы ауырып жаңағы мен ауырып кеттім, жаңағыдай ертең бұны мен ауырмаймын деп айта алмайды, өйткені вирус әртүрлі. Вирустың тек қана бір түрімен қазір бірінші толқында ауырған шығармыз мүмкін. Оның 8 түрі бар деп те өткенде теледидардан айтты. 8 түрі? Дұрыс естідім ғой? Иә. 8 түрлі вирус бар деп. Сонда егер де біз бір түрімен ауырып кетсек, ертең басқа түрімен ауыруымыз мүмкін. Бізде оның үстіне жаңағы емдейтін мысалы дәрігерлеріміздің өзі айтады ғой, сіз жаңағы ауырып шыққанмен де қазір сізде ертең обострение беруі мүмкін, басқа бір жаңағы қалай десем екен, басқа бұрыннан ауыратын жаңағы созылмалы әртүрлі аурулар бар ғой, біреудің бүйрегі ауырады, бұрыннан ауыратын созылмалы аурулар, қант диабетімен ауырады деген сияқты, сондайларға өте қауіпті, сақ болу керек, ол қайталану мүмкін деген әңгімелер жаңағы айтып жатады. Ал енді мен маман санитарный дәрігер ретінде айтатыным, әрқашанда сақтық шараларын сақтаған кезде ғана сақтануға болады ғой. Жаңа енді халықты сақтандыру мақсатында қызметкерлердің 50% үйден, яғни онлайн жұмыс жасап, 50% ғана мекемеге келет деген тапсырма бар ғой. Осының орындалуы сіздердің мекемеде қалай жүзеге асырылған? Ауданда қалай жүзеге асырылып жатыр? Біздің мекемеде енді біз қазір барлығымыз жаңағыдай станционный дейміз ғой, ондайға кете қойған жоқ, өйткені бізде жаңағы әлеуметтік қашықтықты сақтауға мүмкіндігіміз бар, мамандарымыз да өте көп емес. Оның үстіне сіздерде қызу жұмыс қой, қазір ең негізгі жұмыс сіздердің қолдарыңызда. Ал жақсы, оны түсіндім. Ал мемлекеттік мекемелерде жалпы ауданда 50-50 тәртібі сақталып жатыр ма? Ол жер енді бұл қаулыда айтылған 30 жаңағы штаттық кесте бойынша 30 қызметкерден жоғары болған жағдайда жаңағыдай әлеуметтік қашықтыққа жіберіледі деген. Ал енді ондай үлкен мекемелер қазір бізде ауданда жоқ қой. Сондықтан да үлкен әкімшілік, аудандық әкімшіліктен жіберілгендер бар. Сосын жаңағы сол басқа үлкен бізде мекемелер жоқ, производство жоқ, үлкен кәсіпкерлік бөлімдер де жоқ жаңағыдай қашықтыққа жіберетіндей. Қаулыда нақты жазылған 30 штаттық кесте жаңағы 30 адамнан көп болған жағдайда әлеуметтік қашықтыққа жіберілу керек деп. Бізде бүгін сұхбатта Балқаш аудандық тауарлар мен көрсететін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының басшысы Ғалия Жұмабайқызы болды. Ғалия Жұмабайқызы, өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Ісіңізге береке тілейміз. Лайым, індетсіз, бейбіт күнде сұхбат алуға жазсын. Деніңіз сау болсын.